Әлемдік дағдарыс барлық мемлекеттерге әсер етті. Олардың арасында экономикасы жедел қарқындап жатқан елдердің бірі Бразилияда бар. Үкімет әдеттегіден тыс түрлі шешімдер қабылдауға, ал ірі кәсіпорындар қызметкерлерін қысқартуға мәжбүр. Толығырақ келесі бейнематериалда. Дилма Руссефтің президенттігінің бірінші кезеңі экономиканың құлдырауы және инфляциямен күресумен өтті. Оған қоса футболдан әлем чемпионатына кеткен ауқымды шығында экономикаға салмақ түсірді. Сарапшылардың айтуынша, дәл осы әлемдік деңгейдегі шараны өткізу былтырғы жылы жалпы ішкі өнімнің нөлдік деңгейге төмендеуіне себеп болған. Ал Петробрас сияқты мемлекеттік мұнай-газ компаниясы төңірегінде жемқорлыққа қатысты жанжал инвесторларды үркітіп алды. Мен ойымша, қазіргі Бразилияның жағдайы мәз емес, ол Қытайға тәуелді. Бұл елдегі кезілген экономикалық жағдайдың немесе инфрақұрылымдық шығындардың қысқаруы Бразилияға тікелей әсер етеді. Күрделі экономикалық ахуал кезінде осы елдегі Volkswagen зауытының 7000-ға жуық жұмысшысы ереуілге шықты. Осылайша наразы топ жақында 800 адамның жұмыстан қысқаруына қарсылық білдірді. Осыған байланысты зауытта шағын көлік шығаратын конвейер тоқтап қалды. Концерн басшылығы жұмысшылардың қысқаруын экспорттың төмендеуімен автокөлік нарығындағы келеңсіз жағдаймен түсіндіріп отыр. Өткен жылы Бразилиядағы көліктердің сатылуы 7, ал олардың өндірісі 15%-ға төмендеп кеткен. Біз елдің экономикалық бағытына өзгерістер енгіземіз, алайда адам құқығының бұзылмауын қадағалаймыз, ал әлеуметтік міндеттер өзгеріссіз қалады. Биліктің тығырықтан шығуға бағытталған шаралары халықтың тарапынан наразылыққа тап болып отыр. Мәселен, үкіметтің балық аулау кәсібіне қойған бірқатар тыйымдарына қарсы Санта Катарина қаласының балықшылары бас көтерді. Олар ішінде 2500-ға жуық жолаушысы бар саяхат лайнерін қоршап алды. Жағдай оң шешілмейінше осындай наразылық шараларын жалғастыратындарын айтып отыр. Нұрбек Байбосын, Жанар Байғонқызы.